Елімізде мүгедектердің құқықтарын қамтамасыз ету және өмір сапасын жақсарту бойынша ұзақ мерзімді іс-қимыл жоспары дайындалған болатын. Сол қаулының негізінде облысымызда тиісті жұмыстар жүргізілуде. Осы мәселе облыс әкімдігінде өткен алқалы жиында жан-жақты сараланды. Еліміз бойынша 627 мың мүмкіндігі шектеулі азамат болса, соның 108.932-сі біздің облыстың тұрғындары. Осы азаматтар мемлекеттік кепілді төлемдерден басқа оңалту шаралары және әлеуметтік қызметтермен қамтылған. 2014 жылы 2221 мүгедек жұмысқа орналасса, биылғы 8 айда 1424 азамат екі қолға бір жұмыс тапты. Өткен жылы облыс бойынша 35 рет бос орындар жәрмеңкесі өткен. Онда 542 мүмкіндігі шектеулі азамат жұмысқа орналасты. Мемлекеттен кепілдендірген төлемдерден басқа облыстағы жалпы мүгедектердің санынан 38% оңалту шараларымен және әлеуметтік қызметтермен қамтылып отыр. Бұл мақсатқа 2012 жылы жалпы облыс бойынша 1,5 миллиард теңге бөлінген болатын болса, 15 жылы тиісінше 3,1 миллиард теңге бөлініп, 2012 жылына салыстырған кезде 2 есе артып отыр. Әріптестік, жаңашылдық, тәжірибе алмасу. Осы мақсатты көздеген облысымыздағы іргелі орта арнаулы 30 оқу орнының басшылары Шымкент аграрлы колледжінің оқу өндірістік базасында бас қосты. Тың тақырыпты қаузаған жастардың жобаларымен танысып, оларға бағыт-бағдар берді. Берекені көктен емес, әрқашан еткен еңбектен тілеген аға буын, ұрпағына сапалы білім берумен қатар белгілі бір кәсіпке баулуы да білген. Бүгінде ауыл шаруашылығына орта буын мамандар дайындайтын іргелі оқу орнында 1700-ден астам студент 17 мамандық бойынша білім алуда. Былтыр олар үшін колледжде қосымша ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеу, ветеринарлық фельдшер, қолдан ұрықтандыру және тағы басқа мамандықтар ашылған. Биылғы жылы мысалы біздің оқу орнында 562 түлек оқу орнын бітірді. 562 түлектің 530-ы жұмысқа орналастырды. Ол туралы біздің қолымызда зейнетақы қорынан алған растайтын құжатымыз бар. Ол деген сөз бүгінгі таңда аграрлық саладағы дайындалған орта буынды кадрлардың өндіріске қажеттілігі көрініп білініп тұр. Соған байланысты әсіресе бүгінгі таңда ауыл шаруашылығындағы мал шаруашылығында мамандардың керек екені біз сезініп отырмыз. Соңғы технологиялар бойынша жабдықталған өндіріс базасында студенттерге барлық жағдай жасалған. Ауыл шаруашылығы дақылдарын тамшылату суару жүйесімен 1 гектарға бау егілген. Сондай ақ жүзім бағы және егістік боршақ алаңы бар. Онда жиналған өнімдер сиымдылығы 10 тонна болатын көкөніс қоймасында сақталады. Облыс басшыларына ұсыныс енгізіп жатырмыз. Осы базада тек қана біздің оқушыларымызды оқытып қоймай, сонымен қатар облыс көлеміндегі осы аграрлық секторға кадр дайындап жатқан оқу орындарының оқытушыларын да өндірістік кооперативтің шаруа қожалықтың басшы мамандарын да осы жерден бір апта оқытып жаңа техникаға, жаңа технологияға оқытатын бір біліктілік арттыру курсын ұйымдастырсақ деген де ниетіміз бар. Колледжде дуалдық білім беру жүйесі қолданысқа енгелі студенттер 40% теория, 60% практикалық тұрғыда білім алуда. Негізгі немістердің әдіс алынған. Жастар жаңа технологияларды меңгеруде. Мал дәрігерлік зертханада студенттер тіпті триханилоскоппен жұмыс жасап үйренуде. Аспап төрт түлікке жабайы аңдардан жұғатын ауруларды тексереді. Инвазиялық бұл ауру жануар арқылы адамға да жұғуы мүмкін. Сондықтан жастар бұл саланың маңызын жақсы түсінеді. Оған біз қолданылатын жанындағы аппаратымыз мынау жаңағы компрессориум дейді. Компрессориум солының көлеміндей ғана қылып жаңа етті кесіп аламыз да мына жерге. Сосын 12 бөлікке бөлеміз. Әрқайсысы 12 бөліктен болған кезде бұл жерде 24 бөлік болады. Сосын бұны жаңағы мынау қазір балдардың өзі қолдарымен істеп көрсетті. Неге? Мына жаңа компрессориум болған бұны жаңа жақсылап жалпы айтып үстінен қалың жаңа екінші шыны ыдыспен не қыламыз? Қысамыз. Қысқаннан кейінгі кезде мынау жаңағы еттің үстінен қараған кезімізде астындағы жазуы көрінетіндей дәрежеде болу керек. Төрт түлікті тәжірибе жүзінде зерттеп, ірі қара малды бекемдеу құрылғысын меңгерген жастар малды баптау ісіне әбден машықтанған. Мұндағы аша тұяқтылар ауырып қалса, аппаратпен тексеріп тіпті оларға ота жасауды да үйренуде. Аграрлы саланың озық технологияларын қолданысқа енгізген колледж басшылығы дипломын қолына алған жастардың келешек өмірі үшін алаңдамайды. Себебі оларға сұраныс жоғары. Саттар Есімбеков, Ерлан Туралиев, Олжас Байдув, оңтүстік ақпарат.